Арт-формат мәдениет қызметкерлеріне арналған облыстық семинар-тренинг өтті. Іс-шараның мақсаты қызметкерлердің кәсіби деңгейін жетілдіру болып табылады. 5-ші рет ұйымдастырылып отқан игі шараға лектор болып жоғары деңгейдегі ұстаздар мен мәдениет және өнер қайраткерлері шақыртылған. Мәдениет тынығу жұмысы тақырыбында өткен облыстық семинар-тренинг осымен 5-ші мәрте ұйымдастырылды. Шараның мақсаты мәдени демалыс ұйымдарының озық тәжірибесінің жаңа бағыттарын игеру, қызметкерлердің біліктілігін жоғарылату болып табылады. Семинарға лектор ретінде жоғары деңгейдегі ұстаздар мен мәдениет және өнер қайраткерлері шақырылған. Дәстүрлі арт формат семинар-тренингі биылғы форматы өте ерекше болып отыр. Себебі тақырыбы мәдени тынығу жұмысының теориясы мен практикасы аясында бүгінгі күнде мәдени тынығу қызметкерлерінің алдында тұрған мақсат міндеттерді айқындап беруге арналып отыр. Игі шара облыстық мәдениет архивтер және құжаттама басқармасының ұйымдастыруымен өтті. Семинарға қатысушылар қатарында мәдениет үйлерінің көркемдік жетекшілері, әдіскерлері, ән-би ансамбльдерінің жетекшілері және халық театрларының режиссерлары болды. Жыл сайын бізде осы облыста бүкіл аудандарымыздың көркемдік жетекшілері, жалпы халықтық атағы бар ұжымдардың жетекшілері бас қосып 3 күн бойы біз қазіргі өзекті мәселелер, жылдан жылға дамып жатқан мәдениетіміз, жаңа форматтағы жүріп жатқан жобаларға байланысты осы облыстан көптеген сабақ алып, көптеген ілімдер алып жатқан жайымыз бар. Айта кетейік, семинар-тренинг 3 күнге жалғасады. Қатысушыларға шеберлік сағаттарын өткен соң арнайы сертификат табыс етілетін болады. Дәурен Долдырбай, Сұлтан Жорабай, Жаслан Құрманғазыұлы, 77 News.